Енді анау қазақта айтады ғой, кіндік қан төнген төгілген жерге маңдай тері төгілген дейсіз деп. Сондықтан сол туған жеріміз Қоянды атақты жәрмеңке бұрынғы кезде мынау Еуропаға, Азияға көпір болған жер деп айтуға болады, қазақтарды танытқан жер деп айтуға болады. Ол жер енді тарихи жер болғаннан кейін ол жер бос қалады деп ойламаймын. Сондықтан сол жаққа біраз ат салысып 2011 жылдан бастап жыл сайын бір құрылыс салып жатырмын. Бірінші басында сол Алланың үйі мешіттен басталған. Абадан қазіргі күні 140 адамдай жасөспірімдер дайындалып жатыр. Қазіргі уақытта міне бүгін жаттығу болып жатыр. 6 жастан аламыз. Содан әуесқой спорт біткеннен кейін кәсіби спортқа да біз жетелеп соған дамуына күш үлес қосамыз. Мынау Өзбекстанда біздің филиалымызды ашқылары келіп отыр, Қырғызстанда ашқылары келіп отыр. Абадан деген отанын сүйетін, еңбекқор, үлкен сыйлайтын, әке шешесін қадірлейтін жақсы бір азаматтар тәрбиелеп шығарамыз деген мақсатымыз, ойымыз бар.